하야호 десе. Адашым солай ақ болсын бұл бала күні кешеге дейін. Арамызда жоқ еді солай емес пе? Жібер! Айтысқысы оқитын болсақ, Турецкий сериал. Адвокатыммен сөйлесіп тез арада осы шаруаны тындырайын. Ай-хаяхо. Қайдасың әке, ана жерде не істеп жатыр? Әркім өз бақым бар. Алыстан орағытпай деп. Әліма бастайтын болса. Балам кел, қош келдің дедің де. Қазіргі кезде емім болмайды. Айтыс оқитын болсақ, турецкий сериалдарды. Ерда. Бұл жағдайға. Ал кеттік. Тәрілді ғой студия. Ахай, ойбай ақадап басталды ғой бәрі. Кетті ол. Қайдан ғана. Ойбай ақа болды. Бұл түкірмейміз. Ендеше екеуміз сыртқа шығайық, ағатайым. Астарың дәмді болсын. Сау, қызым. Мақамыңды ұмытып қалдың ба? Қана құсап, дыңғырдың деп басасайшы. Дайындалатын. Қайда? Қандай, любой жерге. Жерге болсын. Асқа. Қош әлеп жоқ. Өмір енді басталды ғой, жындымысың. Кетті. Қош, қарамай отын, ұрыспай төбелеспей башы айтын не баратын жеріне. Таиландқа кетіп баратын, бір батаңды беріп шығарып салмайсың ба? Көкпеттен қайыршы. Қазір батаны бегеміз. Түк аяғым татпай жарайды енді. Ұрсыш. Садақа десе. Еще и садақа да. Ау. Бәрін шығарып салайын жүріңдер. Бұл дебилмен отыру бұғанда бір сынақ. Режиссерім дегенде режиссерім. Өзіңмен өткен әрбір таңым. 17 жылдан асты бірге жұмыс істегенімізге шаршадым мен сенен ай-хаяхо. Я құдайды алмайды, я жолды алмайды. Бұл деген бәле. Айналайын өзіңмен өткен күнім. Әдемі қатыным. Ой. Десе. Айналайын Нұрсұлтаным. Қадірлі қасиетті Пхукетке кетіп барам. Ай-хаяхо. Шырайлы пұққала. Сол жерден емделіп кел шапыраш. Емделмейді, о жақта демалады. Нет, сен емделіп кел. Саған бір дәрілерді алып келейін, айтпақшы. Жыланның уынан, андай... Жыланның уынан өзің іш. Бас істемейтіндерге бір дәрі береді. Возможно, сенің уын тартайтын шығар албасты. Жоқ, мен саған зан... Сондай керемет болыпты. Қолың дерт көрмесін Шенгүл. Жарайды, маған осы да жетер. Ал жақсы, мен кетейін. Бар, жүгір әйеліңе бар, кешігіп қалма. Тағы рахмет. Саған да рахмет. Қолың дерт көрмесін. Көріскен шәкешім. Жақсы көріскенше болам. Меніңше сені әлі де сүйет. Бірақ мұны білдіргісі келмейді. Менің махаббат дәрігер екенімді білесің ғой. Бірақ өзіме түк пайдам жоқ. Я, оғылшы, махаббат дәрігерісің. Құдайым ай десеңші. Берші. Ал қане, ала ғой, жаным сол. Қанша жесең де жей берші. Жап, балалар үлкейген кезде ше, үстіп басқа жерге кетіп қалсаң, қайтып келген кезде осылай күтіп аламасың да? Түріктер сөйтіп қабылдап тұр. Қазақтарды білмеймін. Түріктер солай қабылдап тұр. Кетіп қалып қайтып келе алмай жүрмейді. Қазақтардың есігі ашылмайды екен қайтадан. Ай, құдай, әлі адам қарар түрім бар сияқты. Бұл кім ей?
Koy şey karagım ау. Mına деген қалжың шығар, Құдай ау. Сузаным мені сағыныпты ғой. Қайда жатқанымды біліп қойыпты. Сен мені көрейін деп келдің бе? Айналып қана кетейін. Мұнда түрегеп тұрма, ішке кір. Сенде ұят деген бар ма, Акиф? Құрттай баланы алда барып, ақымақ қылуға ұялмайсың ба? Сузан, сен не деп тұрсың өзің? Қойсаңшы енді. Келмей жат, маған қол көтергенің не? Құрттай баласы несі? Ақымақ қылған несі? Нені айтып тұрсың өзің? Омарды айтам, баламды. Өз ісіне серіктес етем деп. Үйіндегі сағаттарды алдырып. Үйіндегі сағаттарды алдырып, кейін оларды сатып жіберіпсің. Сен соны айтып тұрсың ба? Қойш енді, Құдай ау, тілеуіңді берсін, қойсаңшы. Тыңдашы, Сузанжан, сен деген тура кермаралдай керілген айдай сұлу әйелсің, жап-жассың, сұп-сұлусың, бірақ сенің балаң Құрттай бала емес қой енді. Қайдағын айтып басымды қатырма, Акиф. Сағаттардың ақшасын алған жер теліміңді дереу сатасың да, Омарға ақшасын қайтарып бересің. Айтым бітті, дереу. Дереу сат дегенмен жер сатыла қоймайды ғой. Жер ғой, бұл жер ғой, әп-сәтте бір күнде сатыла қоймайды ғой. Әп-сәтте сатылатын нан емес қой. Тіпті сатқанның өзінде қиындау, тіпті саттым дерек, бірақ кешірерсің, арзанға кетеді. Сондықтан қажет жоқ. Онда менің шатағым жоқ. Арзанға кетсе кете берсін, маған бәрібір. Әрине, сенің тұрғыңнан... Стоп, әрине сенің тұрғыңнан қарар. Қарар болса, дұрыс, тұрғыннан. С твоей стороны. Тұрғың болмайды ғой онда. Енді. Тұрғыдан деген сөз. Сенің тұрғыңнан, Әрине, сенің тұрғыңнан қарар болсақ, енді сен де түсінуге болар, әрине. Жарайды. Тіпті саттым делік. Ал өзім қайда тұрам сонда? Мұнда шатырымды тігіп қойдым. Дарда Истанбулда осы жерім ғана бар. Ал енді бұл да кетсін. Сонда не істеуім керек? Қайда тұрам? Бұл туралы ойладың ба өзің? Мына жерді тез сататын болсаң, сен үйге тұрғызам. Не? Рас айтып тұрсың ба, жаным? Рас айтып тұрсың ба, махаббатым? Мені үйіңе тұрғызасың ғой. Бүгін түнде сенің қасында жатады екен ғой, солай ма? Мына жерді дереу сатсаң дедім. Ұқтың ба? Дереу сатсаң. Мұнда түсінбейтін ештеңе де жоқ. Тап қазір бәрін жақсы түсініп тұрмын. Әнекей, Омар. Ерте келіпсіз ғой. Ертерек келіп Акифпен алдын ала сөйлесейін дедім. Акиф мырза, сізге берген сағаттарының кесірінен достарымның басына келмеген жағдай қалмады. Сізден соңғы рет өтініп сұрайын. Мына жерді сатып, ақшамды қайтарыңыз, мен кетейін. Бұл әңгіме бітсін. Жарайды, жақсы, болды, сатайын. Онсыз да бір алушы бар еді. Онсыз да бір алушы бар еді. Аздап зиян тартамын әрине, бірақ жарайды, бүгін сатайын. Қанекей. Ендеше әлгі адамға хабарласайын. Омар сөйлеп Сатайын деген кете берші, керек жоқ. Акиф мырза бірден келсе кететін де оған сонша не дедіңіз? Өзімен сөйлесіп келістім, Омаршан, алаң болма. Бірақ сенен бір өтінішім бар. Құдай үшін екінші мұндай істерге араласпашы. Балам, сен әлі оқушысың. Оқу бітіресің, мамандық аласың. Мұндай нәрселерге басыңды ауыртпашы. Жоқ, екінші өзімде кіріспеймін. Бірден тақайда қыл. Мұндай нәрселерге басыңды ауыртпашы. Жоқ, екінші рет өзімде кіріспеймін. Әлгі адам мен баласы онсыз да әбден мазамдалды, әбден қинады. Олардан аулақ жүрші, балам. Жуымаш, өтінем. Мен жуымайым ғой оларға, өздері келіп байланысты. Жарайды, бірден қып шешерміз. Жарайды, бірден қып шешерміз енді. Темекі бар ма, мама? Наушник бересің. Берейін, қарағым. Қалайсыздар, жақсыdır ма? Ахмет, сен ба? Ахмет? Ол қайда әлі? Ю, дейсің ғой. Морковь. Морковь, любовь, морковь. Сәбіз басты. Осында қаласың ба, әлде Англияға қайт кетесің бе, әже? Қаламын, қызым. Бұдан бұлай осында боламын. Жақсы екен. Сарп. Сарп мен ба не? Сарп оқысаш. Не olsun сарқыл. Сарп етпей. Бұған ерме. Опайы түкіл адам ма, қалпақ киіп отырсың бірақ. Ақы. Жақсы екен.
Ендеше күнде кешкісін бәрімізді ойын күлкіге толы көңілді дастархан күтіп тұр дейші. Ya de. Жақсы екен. Ендеше күнде кешкісін бәрімізді ойын күлкіге толы көңілді дастархан күтіп тұр дейші. Солай ма? Мүмкін арамызға басқалар да қосылар. Дастархан басында қарамыз көбер, сарпшан кім білсін. Басқаларың кім? Балалар, тамақ ішіп болсаңдар бізді оңаша қалдырасыңдар ма? Ата-аналарыңмен жеке сөйлесуім керек болып тұр. Әдемісілер ме қыздың, е? Мынау ма? Бірақ мұрны таңқиған екен, е? Кімнің қызы ғой? Маған болады. Ахмет. Маған болады дейді. Оған да келсін. Любой болады сияқты ғой, е? Мұрынға қарайтын жастан өтіп кеттік. Қазір бірыңғай тізеге қарап жүрмін десе. 30-дан асқаннан кейін тек тізеге қарайды екенсің де. Жарайды. Біз тұрайық. Ойбай аға. Ойбай ақасын. Аха ойбай де. Аха ойбай. Ие әкең. Ойбай аға де. Ойбай аяхо. Ай десе. Адашым солай ақ болсын бұл бала күні кешеге дейін. Арамызда жоқ еді солай емес пе? Жібер! Айтыс құсап оқитын болсақ, Турецкий сериал. Адвокатыммен сөйлесіп тез арада осы шаруаны тындырайын. Ай-хай-хау. Қайдасың әке, ана жерде не істеп жатыр? Әркім өз мақым ба? Алыстан орағытпай деп. Әліма бастайтын болса. Балам кел, қош келдің дедің де. Қазіргі кезде емім болмайды. Айтыс оқитын болсақ, Турецкий сериалдарды. Ема. Бұл жағдайға. Ал кеттік. Тәрілді ғой студия. Ахай, ойбай ахадан басталды ғой бәрі. Кетті ғой. Қайдан ғана. Ойбай аға болды. Болды күлмейміз. Ендеше екеуміз сыртқа шығайық, ағатайым. Астарың дәмді болсын. Сауш. Сау қызым. Мақамыңды ұмыт қалдың ба? Қана құсап, дыңғырдың деп басасайшы. Оу! Ау! Оу, шевал болсам бастайын мені деді. Қызым мен ұлым кетіп барат. Әже айтар болса, айтып қалшы. Жұмысым бар, ай-хай-хау. Шевал. Ай-хай-хи, ай-хай-ху. Ал кеттік. Шевал дейміз. Тура Волочкова сияқты екен Шеваль. Анастасия Волочкова в возрасте 50 лет. Аха, ойбай. Ал кеттік. Ойбай, ахай дейсі. Какой-то бір сөзі. Айтыш. Ойбай ақадан кетті, ойбай. Ал кеттік. Қазір. Мақамын есіне тұрбасын. Шақ бет қал бет. Қайдан ғана келдің? Әті дем отыр едік. Рахмет. Шеваль. Таза шевальдық болды ғой бұны. Мынау қастандық, еще шевальдық. Өмір ғой, үш бет бағанда не боларын білмейсің. Аяқ астынан ғой. Үш бетті бітіріп келесі сериалды бастаймын деп отқан адам ғой. Аяқ астын. Жазым ғой, жазым. Может, мен телпегін киіп көресің, морковын қояр. Қояр ма? Қайрат. Болды, кет. Мен ешқандай қатысы жоқ. Мына ар жағында Нұрсұлтан үрлеп отқан. Бұлда іші жарылып отыр еді бағана адамдар. Не болса соған тиіс алмай. Сен бұрқыда қалма Нұрыс. Серлеп кеттім да табым.
Benim Көп болды ма бүйтіп келемегелі? Al. Рахмет. Болмады ма? Жидесе қылсын жаным, yok. Жасым 45'te. Күлетін жас емес. Niye? Dayınlanıp nasıl kıpırım ben? Дайындалатын. Қайда? Қандай, любой жерге. Жерге болсын. Асқа. Қош әлеп жоқ. Мама айттың ғой деген. Өмір енді басталды ғой, жындымысың. Кеттік. Кетті. Қош, қарамай отыршы, ары қарап отыршы. Мақал бопты. Астарың дәмді болсын. Рахмет қызым. Телефондарың қосулы болсын. Жарайды. Алыстанын, орақытпай-ақ бірден тоқетерін айтайын. Қазіргі кезде емі мойдағыдай болып жатыр. Денсаулығым алаңдайтын себеп жоқ. Алайда бұл жағдай менің шұғыл түрде бір шешім қабылдауыма себепші болды. Қандай шешім? Бұл жалғанда бәрі аяқ астынан болуы мүмкін. Сондықтан ертеңгі күнді ойлап, әр нәрсеге дайын болуымыз керек. Мұнымен не дегіңіз келеді, анашым? Түк түсінбедім. Не нәрсеге дайын болуымыз керек? Әзірге көзім тірі тұрғанда мал мүлкімді бөліп бермекшімін. Мал мүлік бөлісу? Иә, банктегі ақшамды, менің атымдағы үйлерді, жалға берілген үйлердің ақшасын немерем Омар екеуіңе тең бөліп беремін. Не? Апа, не деп отырсың өзің? Қайдағын айтпашы. Не деп отырсың? Ал менің балаларым не болмақ? Олар сіздің немерелеріңіз емес пе? Олар сіздің немерелеріңіз емес пе? Это же ваши внуки, дейсіз? Әйелдің түрін көрсе жаман болды. Келіні ғана ма? Омардың әкесі ғой жалғыз. Я естіп жатырмын. Кеше көрші айтты. Кімнен естідің құдай-ау десем. Ақыры жеткізді. Немерелеріңіз емес пе? О да сап ете қалды. Аха. Менің балаларым не болмақ? Олар сіздің немерелеріңіз емес пе? Олар әкелерінен өз үлестерін алар. Оған алам болма. Апа, сен шынымен де есіңнен адас... Апа, сен шынымен де есіңнен адасқан сияқтысың. Жынданғаннан саумысың, апа? Жынданбадым. Ақыл есім дұрыс, Құдайға шүкір. Бірақ бір түсінгенім, мен өліп қалсам ана балаларға бір тиын да бермейсіңдер. Сұмдық ай десеңші. Омар. Мына немерең үшін тіпті өлуге де барсың ғой. Омар жай қатардағы бала емес, Ахмет. Омар өте қайырымды, мейірімді, еңбекқор, өте бір ерекше бала. Ол баланың маған бір тиынға да керегі жоқ, апа, ұқтың ба? Ал маған керек балам. Адвокатымен сөйлесіп, тез арада осы шаруаны тындырайын. Анашым солайық болсын. Бұл бала күні кешеге дейін арамызда жоқ еді. Солай емес пе? Мүмкін Ахметтен емес шығар, қайдан білеміз? Мұнымыз тым асығыс қабылданған шешім емес пе? Мен айтарымды айттым, қызым. Әңгіме бітті. Астарың дәмді болсын. Мына кемпір сонда Омардың ана тақырбастан екен біле ма? Кезінде үйлерінің алдына мешітке ана Сусанның әкесі тастап кеткенде айтты ғой. Немереңді алсаң ал, алмасаң мен қазір мешіттің алдына тастап кетем деді ғой. Сузанның әкесі. Сол жерде бәріміз болған жоқпыз ба? Қойсайшы. Мешіттің қасында тұрдық қой бәріміз. Иә, бұл қалай болды, бұл Күн қалай. суықта есімде. Қақаған аяз, өзің білесің, 40 градус аяз. Содан жаңа бишара марқұм асырап алған жоқ па. Сөйткен Омар дейсің қазір, Иә, бәріміз танымайды. Қайдасың, әке? Әке?
Мына жерде не істеп жатыр? Ай, тентектер ай, а. Мыналарың не енді? Қараш енді. Егер сондай батыр болсаңдар, жүректеріңнің ошандай. Егер сондай батыр болсаңдар, жүректеріңнің түгі болса, мен барда неге істемейсіңдер осын, а? Ай, қайдам. Акиф Атағұлдың бетіне келе алатындай сендер кім едіңдер? Мына жердің бытшысын шығарыпсыңдар ғой. Мынау не сұмдық? Әке? Болам. Кел, қош келдің, кел абай. Қош көрдік, бірақ... Мына жерге не болған өзі? Не болушы еді? Менің жер телімімді доп қолайтын балалар бар еді. Жер телімімде. Менің жер телімімде доп қолайтын балалар бар еді. Бұларға бірнеше рет ескерту жасадым. Бұлар доп ойнауларын қоймайды, бір күні доптарын алып жарып тастадым. Ай! Менің жер телімімде доп қолайтын балалар бар еді. Бұларға бірнеше рет ескерту жасадым. Бұлар доп ойнауларын қоймады. Бір күні доптарын алып жарып тастадым. Енді мен жоқта келіп, ағаларымен мына жерді ойрандап кетіпті. Шатырымды жырып кетіпті. Сен шатырда тұрып жатырсың ба? Жоқ, негізі мен зәулім сарайда тұрам ғой, балам. Терезелерінен теңіз көрінетін әдемі үйде, бірақ қаланың ушуынан жалықтым. Балам, ау шатырда тұрмағанда қайда тұрам? Сұмдық ай. Мына сұмдықты қара. Рас айтам еке, мына жағдайда менің мүлдем хабарым жоқ. Айып қой көрмеш. Жоқ, балам, саған неге ренжеймін? Е, енді не істемекшісің? Қайда тұрасың? Басқа не істеуші едім? Мына шәугім шәйнекті бұлай алып, мына жерге жатып демалармын. Әйтеуір түнде өкпеме суық демесе болғаны. Әкең үшін дұға қылып қой, балам. Жоқ, әке, жоқ. Бұлай болмайды. Сені мына түріңмен тастап кетпеймін. Құдай сақтасын, суық тигізумен бірге біреулер өлтіріп кетуі де мүмкін ғой. Өлтірсе өлтіріп кетер, оның рас енді. Біраз қауіптілеу жер ғой, бірақ қайтесің енді. Шарасызбын. Жүр ғане, жүр. Кеттік, біздікіне барамыз. Не? Есің дұрыс бөзіңнің, балам. Апаң мені үйге кіргізбейді, қой енді, ақмақ болма. Өзім бірдеңе қылып амалын табармын. Үйге білдірмей кіргізсем, алаң болма. Бүгін түне біздікіне қылмарсың. Біздікіне. Бүгін түне біздікінде қонарсың. Ал ертең бір амалын ойластырам. Бүгінгі түнде онсыз да, бүгінгі түннен бір аман шықсам, ертең бір баспана тауып алармын. Жер телімін сатпақшым. Жақсы екен, бұған да шүкір. Құлыным менің, қолғанатым менің. Қараш, балам ер жетіп, үлкен адам болып, нағыз ер азамат болып, әкесін далаға тастамайын деп отыр ғой, ұялдай. Ал жүр кеттік. Мәшінеммен келдің бо қарағым? Десе. Нешінші сержі жазатсыңдар? Үшінші бүгінге. Нешеде басадыңдар, 11-де ма? Қайдағы? Бірде бастадық. Не, что так? Рано? Бірге шақырдым сендер де? Ау? Иә. Мен саған 6-та жаздым ба? Не, 9 жазған жоқ, мен саған 6-та жаздым. 6-ның былай қисайған. А? А? Ой, сен ашқансың ғой 859-та өзің. Соған дейін ұйықтадың да десеңізші. Мен 6-та жатқанда жаздым саған, 6-ға 11 саған. Қазір көрсең ғой, көзің шығып тұр. Өзіңіз кінәрәтсің. Нағыз ер азамат болып. Болып, е? Нағыз ер азамат болып. Әкесін далаға тастамайын деп отыр. Ал, жүр кетейік. Машинемен келдің бе? Машинемен келдім. Ал, онда кеттік. Осыны даусы... Киімі жеккен ауыздан қасық тығатын адам ғой. Мынау сіздікі ма?
Мен бөлдім не аржанды? Олжан екен кетті. Аха. Сузан ханымның бұл мәселені шешкен өте жақсы болды. Жара жақсы, сен жұмысыңды бітір. Айбекелер де естіпті, қазір келеді. Солармен бірге қайтармын. Жақсы, сөйтім, сау бол. Қош кел. Айбеке. Америка, Европа. Раз, два, три. Опа-па. Уйбай, опа. Тоқтауға даже Сен әрбір тоқтағандағы сөзің хит болды. Папай. Бағана қалай еді? Ойбай аха. Ойбай аха. Ай, аха. Ойбай аха. Ендігісі оппа. ойбай аха. Ойбай оппа деді ма бағана? Екіншісі. Үшіншісі ойбай біле болмас. Опа, Айбеке деді. Оппа, Айбеке деді. Айбекеге ұқсайды деген. Мына 3-4 сөз масқаралы ойнап тұр ғой. Бұдан бүдік деп өтіп кетуіңіз. Ал кет. Асия, Қош келдіңдер. Хош көрдік. Толған жағдай қалай, жақсы ма? Тап қазір мұны шынмен де шын-шыңылымен Бағандай дедің ба нейді? Қарасаңдеш. Кетті ған. Что айтам? Баламен қалғандай, мүгедек баламен қалғандай кетіп отырсың. Кетті ған. Толған жағдай қалай, жақсы ба де? Мүгедек баламен дейсіз ба? Кетті мен отырысып қой. Содан кейін барып мен оқитын сияқтым же. Асын тазалап. Сөйтім дебилым сиде. Машалла. Кетті ған. Қайтейін. Тап берген атағы. Қазір шығайын, жағыңда айрам қос олды. Қош, ерініп тұрмын. Кеш өзің. Жақсы ма дегеннен бер. Жақсы ма дегеннен бер, елім қазір тұрам да кетем. Айтақ сол керек көп тұрсыз. Ұрыспай төбелеспей баш айттың не баратын жеріне. Я Таиландқа кетіп баратым, бір батаңды беріп шығарып салмайсың ба? Көкпеттен қайыршы. Қазір батаны қойгеміз. Кеткен. Осыдан кейін қазір неге барайық, дастархан жайып жатырмын. Ау. Толған жағдай қалай, жақсы ма? Тап қазір мұны шынымен де шын көңілімнен сұрап тұрғаныма тіпті сен алмайым. Жақсы тәуір. Бөлмеге шығарған. Қазір қолы таңулы күй жатыр. Жақсы тәуір. Бөлмеге шығарған. Қазір қолы не болды? Ана қолындағы не сенің? Уже айтып кетті ма? Шасын ба шығып кет. Ұрысқан жоқпын просто. Көпке тапады. Тез ескере алайын. Бөлмеге шығарған. Қазір қолы таңулы күй жатыр. Ана қолыңдағы не сенің? Мынау ма, бұл әншейін көңілін сұрай келген соң сыйлық алғанмын. Қарындасым осындай жақсы көреді, шынымен де осындай дәстүрлерді жақсы көреді. Біреудің көңілін сұрауға ешқашан құр қол барып көрген емес. Түсіндім. Жарайды, жүріңдер, бөлмесіне барайық. Түк аяғым татпай, жарайды енді. Ұрсыш. Садақа десе. Еще и садақа да. Ой. Ой, қызығай. Біз уақыт кетен әдемі жоқ. Ау. Бәрін шығарып талайын, жүріңдер. Бұл дебилмен отыру бұған да бір сынақ. Режиссерім дегенде режиссерім. Өзіңмен өткен әрбір таңым. 17 жылдан асты бірге жұмыс істегенімізге шаршадым мен сенен айғай-ау. Я Құдайдан алмайды, я жалдан алмайды. Бұл деген бәле. Спросить.
Айналайын өзіңмен өткен күнім, әдемі қатыным. Ой. Десе. Заманы сен барып келіңіз. Айналайын Нұрсұлтаным, қадірлі қасиетті Пхукетке кетіп барам. Шырайлы пұққала. Сол жерден емделіп кел шапырақ. Емделмейді о жақта демалады. Нет, сен емделіп кел. Саған бір дәрілерді алып келейін, айтпақшы. Жыланның уынан, андай Жыланның уынан өзің іш. бас істемейтіндерге бір дәрі береді. Возможно, сенің уын тартайын шығара албасты. Жоқ, мен саған звондап тұрам ғой, видео звонок пен. Қайсысы өзің ыңғайлы, Заткнись. қайсысын ішесің деп. Возможно, дай себя змея какой-нибудь укусить. Возможно, перестанешь умен шашырап албасты. Шашпашы, мен не так шашап жүрмін. Мен ба, сен ба? Мен саған келіп демалам ғой, білесің ба? Сенен шашап кеттім бар ғой. Ты домой, Нурсик? Ойбай ақай дейді. Ойбай ақа дейді. Быстро выйдите. Кто выходит, быстро выйдите. Все хорошо. Ертең нешеде? Ертең ба? Степанның шешесі. Жема бауырлар ма? Мына не кілем пудраларын жағып қойған ба? Енді бетке жабысады ғой, канал. Выключаем прямой эфир. Заходи. Бір покурю, сонымен кірем, Надо шығарып тастайын. Если и так жоқ шашыңды қазір жұлам ұқтың ба? Есін жыласың, почти жоқ қой өз шашы. До конца жұлып тастайын. Құдай, Енді сендермен 14-ті көрсем ме, Алла отса? Да. 15-ті күні. аман есен барып Аман кел, жүріңдер. абыроймен барып кел. Жақсы Кино демалып түсіреміз, қайт. қайдағы демалыс? Кино ғой менікі. Енді заодно демаласың да ғой енді. Ойда. Жақсылап жұмыс істеп кел. Аман жүріңдер, айналайындар. Мына ютуб шығарайын деп тұрған шығар. Тайландқа қоштасып, бірдеге. Сау болсын осы сол жігіт. Құдай тілеуіңді берсін ақылың.